сәлеметсіңдер ме балалар? Бүгін жаратылыстану пәнінен 32-ші сабақ Архимед заңы қалай ашылады тақырыбын өтетін боламыз. Сабақ мақсаты Архимед күшін сипаттау және оның білуіне мысалдар келтіру. Екінші зерттеу әдісін таңдау және оның артықшылығы мен кемшілігіне таңдау себебін түсіндіру. Сабақта біз Архимед туралы аңызбен танысатын боласыңдар, дененің қандай көлемді суды ығыстыратынын білетін боласыңдар. Балалар, Архимед заңы қалай ашылды? Осы сұрақты бірге талқылайық. Экранда көрсетілген QR код арқылы өздеріңнің телефондарыңмен бейне жазбаны ашып, тамашалаңыздар. Ең бірінші болып таза алтын құймасы сол көлемдегі судан 19,3 есе ауыр болатынын байқаған. Бұл алтынның тығыздығы судың тығыздығынан 19,3 есе көп екендігін көрсетеді. Бұл тәж жасалынған материалдың тығыздығы алтынның тығыздығына сәйкес келе ме, жоқ па деген сауалды анықтау үшін жеткілікті болды. Тәждің массасын табу оңай болғанымен, оның көлемін анықтау әлдеқайда қиынға соқты. Оның шешуін Архимед ваннада шомылып жатқан кезде тапты. Және оның қатты толғаныста болғандығы соншама, ваннадан секіріп, «Эврика, мен оны таптым» деп айғайлап жүгірген. Бұл тұжырым тәждің ауадағы және судағы салмақтармен байланысты болды. Осы екі салмақтың айырмашылығы тәж ығыстырған судың салмағына тең. Егер ол судың салмағы мен тығыздығын білсе, ығыстырылған судың көлемін, яғни оған тең тәждің көлемін табар еді. Осының бәрін білсе, оған тәжді жасауға арналған материалдың тығыздығын табуда оңай болатын. Видеоны тамашалап болсаңыздар, Архимед заңының мағынасына тоқтала кетейік. Яғни, сұйықтыққа батырылған дененің үстіне әсер ететін кері итеруші күш дененің ығыстырып шығарған сұйықтықтың салмағына тең болады. Суретке қара, экспериментті қайталап жасап көр. 2 стақан алып, екеуіне су толтырып, біреуіне өшіргіш саласын. Төгілген судың көлемін өшіргішпен салыстыр. Су мен өшіргіштің көлемі бірдей болуы мүмкін бе? Осы сұраққа жауап беріңдер. Әрине, суға батырылған денелердің көлемі қандай болса, дәл сол көлемдегі су ығысып шығады. Зертте, суретке қарай отырып, ермек саздан жасалған шар қанша көлемдегі суды ығыстыратынын анықта. Бізге суы бар пластик стакан, ермек саздан жасалған түрлі түсті шарлар, су деңгейін белгілеу үшін маркер керек болады. Алдымен стакандағы су деңгейін белгілеп алайық. Енді алдындағы дайындағандай бір шарымызды стаканға саламыз. Осы кездегі су деңгейін белгілеп аламыз. Келесі шарымызды стаканға саламыз. Және де су деңгейін белгілеп аламыз. Енді үшінші шарымызды стаканға саламыз. Тағы да су деңгейін белгілейміз. Дәл солай төртінші шарымызды да стаканға саламыз. Тағы да су деңгейін белгілеп аламыз. Енді бізде соңғы шарды стакандағы суға саламыз. Су деңгейін белгілеп қараймыз. Енді байқадық балалар, яғни суға батырылған дененің көлемі қанша болса, сондай көлемдегі судың ығысатынын байқадық. Анықта, ауада ұшуы үшін газ қолданылатын қандай аппараттарды білесің? Аэростат бұл жеңіл газбен толтырылып, ауада қалқып тұра алатын аппарат. Аэростаттар басқарылатын және басқарылмайтын болып екіге бөлінеді. Дирижабель аэростаттың басқарылатын түріне жатады, ал әуешар басқарылмайтын аэростатқа жатады. Сен білесің бе? Әуешарының тарихы 200 жылдан астам уақытты қамтиды. Монгольфия деген ағайынды зерттеушілер ыстық ауа үрленген жібек шардың жоғары көтерілетінін байқайды. Сөйтіп олар 1783 жылы ыстық ауа толтырылған шарды ұшырады. Ең алғашқы әуе шары 2500 метр қашықтықты ұшып өткен екен. Сипатта,
Суретке қара. Ақылды қарға Архимед заңын қалай қолданып жатыр? Бұл заңды өзің қалай қолданар едің? Мысал келтір. Бүгінгі тақырыпқа сай ақылды қарға ертегісін айта кетейін. Ертеде бір қарға болыпты. Ол қатты шөлдеген екен. Су ішейін десе, құмыраға аузы сыймай қойыпты. Әр ойланып, бер ойланып, қарға ақылын қосады. Ол құмыраға бір тасты салады. Кейін тағы бірнеше тасты сала бастайды. Осылайша ақылды қарға шөлін қандырған екен. Әрине, сен Архимед заңының осылай ашылғанын білесің. Ендеше ойлан. Қорытындылай келе, суға батырылған дененің көлемі қандай болса, дәл сондай көлемдегі су ығысып шығады. Архимед заңы ауада да орындалады. Ал балалар, сабағымызды қорытындыладық. Енді сабақты қаншалықты түсінгендеріңді қарайық. Кері байланыс ретінде балықтар берілген. Тақырып бойынша бәрін білетін болсаңдар жасыл балықты, жақсы түсінген болсаңдар қызғылт сары балықты, сабақты керемет түсінген болсаңдар көгілдір балықты, ал сабақ маған керек емес десеңдер қызыл балықты таңдайсыңдар. Ал енді балалар, өз-өздеріңді бағалайтын уақыт келді. 1 мен 10 аралығында өз-өздеріңізді бағалап шығыңыздар. Назарларыңызға рахмет. Сабақ бітті, сау болыңдар. Бүгінгі сабақты жоғарғы деңгейде түсінді деген ойдамын.